Йоу, достар, барлықтарына сәлем! Сендермен мен бүгін Елдармын. И әдеттегідей Нұрәли бауырым мен Сұлтан бауырым. Мұны қойыңдар, жеги. Барлығына ассалаумағалейкум, достар. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Бүгін біз Roblox ойнайтын боламыз. Ойын атауы «Побег от Таноса», короче. О, неме еді? Барри сияқты, бірақ Танос, короче, достар. Кеттік, көрейік, давай. Қызықты ойын сияқты деп ойлаймын енді. Давай, кеттік, бірінші этап дейді. Мына жерде кәдімгідей этап этаппен, көрдіңдер ма? Бәрімізде 456 номер. Иә. Мынау Иә. рас па? Мына ойын ше, сол бірінші неден шықты? Барридан бастап шықты да. Иә. Сосын бәрі қайталай бастады да. Иә. Барридің қаншама шықты, Барридің отбасынан. Иә, андай. Полицейский там Сол. толып жатыр, иә. Алдында «Игра кальмара». Ну, ну, ну. А, көкті басу керек па? А, ойбай, жоқ. А, ақша мен көрдің бе? Каждое движение тут деньгами, көрдіңдер ме? Достар, мен Танос қуып отыр. Қолында крест ұстап алған ғой ше. Танос қуып отыр ма сені? Ема, достар, ана Танос артынан қуып келе жатыр дейді. Ема, соның досы емес па Таностың, қара? У дейді. Кеттік, давай. Е, мына кезде ме ол? А. Мына басу керек да ананы. Осы ұмытып кете беремін ше А, всегда. қолына Мә? кірсе, крест. Қарасай, қарасай. Иә. Крестті көрдің бе? Андай несі? Oldu. А, Мойнында ілініп тұрған, иә? Наркоз. Наркоз ба? Наркотик, короче, таблеткалар ғой. А, Таносты мен ойында кездестіремін деп ойламаппын мен де. А, жетіп аламын, как думаете, достар, жетіп аламын екен? А, жоқ, жетпейді. Жете ме? Жоқ, жетпейді. Жетпеді, достар, короче, кеттік. Сұлтан, сен қайдасың? Ема, анау қалай ұзын ақ қой, ема. Басқаша екен, иә? Мхм. Басқаша. Иә. Да. Давай, давай, Сұлтан, Танос. сен қайдасың? Міне, мен қасымда Сұлтан. О, О, сен жоқ. е, анау Кеттік. сол шошқа емес пе, анау ақша тұратын копилка? Сол, а, жаңа ана жерде тұрған, иә, сол ғой. Сұлтан мені күтіп, неге сен телан дәу бар ғой, неге амбалсың сонша? Только туалет. Ортасы, Туалет шамс. ортасында ма? Давай. Мә, қалай алды? Давай. Мәссаған, қалай болып кетті? О, міне, міне, достар. Қара. Джойстикпен ойнаған қиын енді, көрдіңдер ма? Нормально, кеттік, давай. Сұлтан Сұлтан жетіп алды. мастер ғой. Сұлтан мастер Роблокстан, иә. 10 жылдық опыты бар. Иә. Анаған, а, көрдіңдер ма, достар, ана специально жасап Ей! қойған. Далбанба. Алған ба? Ой. Өй! Қайдасыңдар, тәтелер десейші. Басқа Замуж шалды. не хочу. Е, мынау пиццерис қой біз ойнаған. А, Е, ане а, Барри. Барри. Иә, достар, көрдіңдер ма, естеріңде ма? Көрмеген болсаңдар, смело көріп Иә. кеттік. Каналда бар ол. Ух ты, неге Сол. мені итеріп жүрдің, Нұрәли? Біздің канал. Папик. Е, ема, неге жетпей қалып отыр? Сұлтан, айтайын ба, мына неге өтіп кетіп жатыр? Неге? Болна. Өйткені дәу. Аяғы спокойно жетеді ше. Танос. Счетчик лайков дейді, достар, ана 29 лайк. Тоже, достар, 29 лайк жинап кетіңдер. Аха. Бізге приятно болады. Иә. 25. 100 жинап қойыңдар. 100 лайк. 100 лайк. Достар, иә, Сұлтан сөзін тыңдап 100 лайк жинап кетсеңдер, вообще тема болады. Бізге үлкен ол мотивация. Иә. Кәдімгідей қуанатын боламыз. Давай, кет. Давайте, бок бластер деймін, бластер дейді. Мына жерден Танос шығуы мүмкін, иә? А, жоқ. Мә, мынаны қарасайшы. Нұрәлі, сен әлі өте алмайсың манадан. Аяғың жетпей қалып жатыр ма? Мә, ұстап алды мен, қара. Мен аяғым дәу болса да смело жетіп. Иә, айтып тұрмын ғой, Сұлтан слишком дәу да, и спокойно жетіп кетіп жатыр ана жерге бойы. Кәдімгідей киіп Сұлтан жатыр. бірінші болып қойған. Е, Сұлтан дейтін вообще. Опыты бар, көрдің бе, жігіт. Біз ол жүріп бүйтеді. Я, аяқ жетпей. Сене жетпей вообще. Ми жет- Не, ми жетпей, короче, тупоймыз ғой біз. Ең Ох ты. соңғысына өліп қалдым ғой мен. Ә, уже мен анау Барриді неше рет ойнадық, біз тупить етіп жатырмыз ше, мен ұмытып қалғанмын ғой, қалай, қай жерде қалай вообще. Кішкене да, ондай бар енді. Өттің ба? Ой, ё-моё. Ана жер ашылған екен, оказывается. Жарайды, өтіп кете беруге болады, өтіп кетіп кетуге кет өтіп кете беруге болады екен, оказывается, достар. Мынаны кішкене болса алдайын, алдайын. Алдап көрейік, алдап Иә. көрейік. Сен ше, Сұлтан, нешінші этаптасың? Мен 10-шы этаптамын, сен ше? 12. Қанша? 12? Иә. 12-этапта екен Сұлтан. Сен ше, Нұрәли? 9. Тоғыз, мә, қалдым. Мына кәдімгідей ұстап ала беретін болды ғой мені мынау. Охранник. Иә, охранник. Қолында факел бар, бар дейтін орнына болып кеткен охранник толстый ғой еще, көрдің бе? Қасындасың ба сен? Ема, саған қарайын деп, ана мені жетіп ала жатады, көрдің бе жаңа? Ол міне ма? Мінбейді, мінбейді ғой деймін, иә. Жақсы, өзің қалайсың? Қалып қойдың ба? Телекинез. Бірінші парктен өттім ғой. Мен ана просто үлгермей қалыппын да. Давай, кішкене лифтпен көтерілейік. 11-этап. Сенде тоже 11-этап па, Нұрали? Мхм. Нұрали тоже 11-этап. Сенде неше, Сұлтан? Қайдасың? 12. Әлі 12-десің ба? 12. Энергетик та, а, энергетиктен өте алмай жатсың ба? Өттім. Сен жақсы көретін энергетик қой, кетер. Мә, қиын екен сенен. Ара, аяқты жетпей қалып жатыр, достар, қараңдар. Үй, самый шетінен секіру керек, достар. Бір лайфхак айтайын ба? Бәрі білетін шығар. Өттім. 14-те. О, красавчик! Кім бірінші болып жетеді? Давай, жарысамыз да, Сұлтан. А? Жарысамыз да, кім бірінші болып жетеді? Неге? Давай. Давай, давай, кеттік. Ал, Нұрали үшінші орында келе жатыр пока, Сұлтан екінші, ой, бірінші орында келе жатыр, мен екінші. Міне, пиццарист, короче, қараңдар, шошқа Пиги. Сен өтіп кеттің бе? Иә, жаңағы смело ғой, всегда өтемін ғой, достар, байқадыңдар ма? Осындай побегтерден всегда сондай нелер өтіп кететін. «Найди лестницу» дейді. Ал қайда ол лестница? Маған кіре алмайсың, өліп қаласың да. Кіре алмайсың, маған кіре алмайсың онда. Е, міне, Сұлтан мына жерден жүр екен. Кладовкаға да шығар, кладовканың ішінде лестница да. Міне, міне лестница, достар, Ана қараңдар. жаққа бара ма? Ана жаққа бара ма? Кладовкаға кіресің, кладовка, иә. Короче, достар, осы ойынды ойнайтын болсаңдар, осы жерде, кладовканың ішінде жатады да лестница. Короче, достар, міне, біз, короче, Сұлтан екеуміз Нұралиді күттік и үшеуміз 13-этаптан бастайтын боламыз, 14-этаптан. Сұлтан қайда? Кеттік, жарысамыз. Ал. Сұлтан қайда? Сұлтан. Мен 15-темін. Сұлтан 15-ке кетіп қалыпты уже. А, ты крыса, а. Тот самый ветер ғой ана, қараңдар, вентилятор ұрып тұрады. Сен ана жерден сыранап кетсең, бітті, өлесің. Естеріңде ме, мен бір видеода Жеме. өте алмай жүргенмін ше бір видеода осы жерден. Мынау неше этапқа шейін барады, как думаете? Міне, Сұлтан, короче, кеттік, басталды. Ал. Мама, 30-ға дейін барып тұр екен, жартысы болып тұр. 30-ға дейін, 20-ға шейін емес па? 25 либо сондай ше. Мәссаған, құладым. Ал, кеттім, мен бірінші болып кеттім, екінші рет кеттім. Ал, ойын кішкентай болса, осы дейсің ғой, проблема. Е, Өй, ема, мен кәдімгідей уже бүйтіп бастаппын, қараңдар. Е, Ей, мынау. Бірге құладық қой, Сұлтан. Бесінші рет құладым, достар. Че там? Хоп, хоп. Даже асықпай ойнау керек та негізі ғой. Е, Асыққан шайтан ісі деп уже неше рет нервный айтамын. Адамдарға арналған бұл. Нервный? Е, Нервный адамдар ойнауға болмайды десейші, наоборот. Е. Е, «Закрыть клапан» дейді, қара, клапандар жабу керек та. Астында бір клапан жатыр, әне. Е. Үстінде бір клапан. Опа! Неше клапан мына жерде? Үш клапан ба? Үш клапан, иә. Анау шетте біреу тұр. Үш клапан, үш клапан. Жоқ, кім қандай уровеньда? Сен 16-тасың ба? Мен 16-тамын, Нұрай. Сұлтан, Мен де сен ше? 16. Сен де 16-та? Ну давай. 16. Бәріміз 16-тамыз, достар, короче, қараңдар. Дальше больше көрейік. Ал, бірінші орынды кім алады? Призер. Хоп. Бірінші болады екен, қараймыз. Жетті. Қалай айтасың сен, Нұрали, айтшы, ана Амалия Танос дейді ғой. Для тебя та вселенная будет мало. Орхидей мой бутик пауэр. Разноцветный омлечен Танос. Жатталған ғой, көрдіңдер ма? Танос жақсы көреді ғой. Мен айтайын ба, кім жақсы көремін? Кімді? Таносты деймін. Оны Ол не? Адам ғой. Жануар емес қой енді. Мстители көріп пе едің, Мстители? Сол жерде Танос бар ғой, дәу Танос. Ең соңғысында өліп қалғансың ғой. А, міне, көрдің бе, тамаша қалай. Бірінші попыткадан Нұрәли, көрдің бе? Сұлтан что-то исчез бар ғой, мен что-то содан қорқып тұрмын. Қайда кетіп қалды? А? Қайда жоғалып кеттің сен? Білмеймін. Сабыр сақтау керек. Не, наоборот бару керек па, не? Ойбай, мен наоборот кетіп бара жатыр екенмін ғой. Для тебя сен. Моя beautiful дейді. Beautiful. Имана қалай мінеді? А, Имана қалай мінеді енді? А, анаған ба? Е, мына достар, қарасаңшы. Ол жай ол мың, сенікі оңай ғой мынау. Не, мен бірінші попытканы өтіп кеттім ғой, Нұрәли, ты че? Қалай 5 сағат ете алмай жатсың ананы? О, шеф, қара. Намгю шеф повар дейді. Мына кім алып жүрсің? Намгю дейтін соның аты ма? Мгм. Да ну нафиг. О, вообще есімде жоқ ол, жаңағы «Игра кальмарадағы» персонаждардың аттары ешқайсысы жоқ, есімде жоқ. О, неге асығамын мен ана жерден? Асылмаса. Ух ты, ема. Ю, достар, қараңдар, өлтіріп тастап жатыр мына не, не қалай Намгю дейтінді. Все, сдох, короче, қараңдар. Убил. Еда ловушка. Өліп қалдым. Мә, Нұрәлі, не сен, қара. Сен 17-сің бе? Не, әлі өте алмай жатсың ба ананы, а? Мына 17-ші этаптағы емес пе, достар, естеріңде ме? Нұрәли әлі өте алмайды. Иу деп жаңа, Сұлтан, сен осыны айтқансың ғой, а? Значит, сен менен асып кетіпсің, ә? Понятно. Не? Уже Сұлтан уже бізден асып кеткен ғой. Жоқ. Честно айтайын ба, білмеймін. Даже тығылып тұрған лестница, как обычно, достар, естеріңде ме? Да, осы стенканың артында бір выход дейді. О, вентилятор. Ана жерде айналып тұрады, иә, міне, дәл солай, көрдің бе? Анау Барридағындай ғой, короче, бәрі Барридағындай. Оружие Просто қайда? Ананың ішінде. Кірсе анаған. Ананың ішінде, иә, соған кірші. Е, Это. жоқ болдым. Секірсе, секірсе. Ана саған атып жатыр ғой, өйткені, көрдің бе? Саған қалай атады? Короче, сен скоростың солай азаяды ғой. Ох ты, міне Сұлтан қайда десең, осы жерде екен. Вот и вот самый қиын жер осы жер, міне, осы жер, иә, достар, как думаете? Осы Иә. жерде саған қиналатын осы жерде. Миллиметровщик болуың керексің ғой уже, Нұрәлі. Нұрәлі жетіп келе Болды, жатыр. бос жатасың. Нұрәлі жетіп келе жатыр. Сұлтан, все там, жеттің бе сен? Біттің бе уже? А, керек емес шығар енді. Не дейді? Используйте металлические доски, чтобы пройти. А, жаңағы. Е, мынау. Кім емес пе? Қалай? Дальше Мына будешь. секіріп жүру керек пе енді? Жоқ, мен оны сырғанадым ғой. Кейде менде де сөйтіп қалады. Мынау не десейші, қарасай. Анау нені көріп пе едің сен? «Кот в сапогахтағы» емес пе анау? Шалтай балтай. А, иә, иә. Сол білемін. сияқты бар дейсіз. Алтай бол. Иә. Кім көрді оны, достар? Барлығы көрген шығар оны. Жұмыртқаны. Иә, анау бұлттардың арасында секіріп Алтын жүреді ғой. жұмыртқа ма? Алтын ба, білмеймін. Жұмыртқа әйтеуір бір түрі ше, короче. Бір қол жоқ па? Жоқ, бір гол бар. А, наны ба? Мгм. Мен сындырып тастадым ғой. Давай. Ема, мен Күтемін жизнь бітіп сені. қалды. О, Алтын дей ма? Сұлтан, біттің ба сен? Наверное, сильно. Ә, міне. Не? Ох ты, кетіп қалдым мен, қара. Е? Тоқтамайды мына, прикинь. Ей, Секірсең де ма? соғы. Тоқтамайды мына, короче, достар. Мә, Ема, өзі кетіп барады. жынды мына. Все, тоқтады енді. Сват, сват деген білесің бе? Спецназдардың машинасы ғой. Ход за прыжками дейді. Мұндай да ойын бар ма? Радио дейді, қараңдар. Давай, Нұрәлі, аз қалды саған. Айттым ғой, 25-ші этапқа шейін ғана деп. Сұлтан, че, сен қайдасың? Артымдасың ба? Не? Сұлтан артынан келе жатыр. Нұрәлі Сұлтанның артынан келе жатыр. Менің алдымда ешкім жоқ. Ема. Енді наоборот, Сұлтан менің алдымда енді. Мәссаған, тағы құлап қалдым, достар, қараңдар. Кәдімгі. О, сен де құлап қалдың. О. Білмен досқа келер басқа дейсің ғой. Төбеге Е. Иә, иә. жон жеу болып. Мына не ғой? Ұшақ Доска мені- десең, доска. О, Опа. вертолет. Нұрғали. Ля, отырып қойдым ғой. А, соған Давайте, Нұрғали. пока, джиги. Кеттің бе? Кетіп қалдым. Пока, джиги. Давайте. 25-ке Ал неге жеттім. тасталмай? Кім бірінші болып келді сонымен, мен ба, сен ба? Не? Короче, достар, міне итоги. Мен бірінші болып келдім, Сұлтан екінші болып келді, Нұрәлі үшінші болып келді. Нұрәлі ана жақта жүр, біз міне екеуміз. Мен бұл Если видео ұнаған Неге? болса, обязательно, әне, кім, мына аты қалай, Таныс, иә, Таныс, обязательно қараңдар, достар. Таныс 29 лайк көрсетіп тұр, обязательно 29 лайк басып кетіңдер, достар. Енді, короче, сол, достар, если видео ұнаған болса, 29 лайк жинап кетіңдер обязательно. Барлықтарын жақсы көреміз. Всем